Сәлем достар, бүгін біз Орео печеньесі қосылған, жүп-жұмсақ болып шығатын брауниді әзірлейміз. Кеттік. Жұмыртқамыз бен қантымызды миксермен әппақ болып көтерілгенше араластырып аламыз. Шамамен менде 3-4 минуттай кетті. Одан кейін ерітілген шоколадымыз бен сары майымызды қосып, тағы да бір мәрте араластырамыз. Сосын ұнды, какао қопсытқышты және де хош иіс беру үшін ваниль қантын қосып, осылай венчикпен араластырамыз. Өйткені миксермен араластырсақ, біздің брауниіміз басылып қалу мүмкін. Сонымен қатар достар, жоғарыда мен зебра пирогының сілтемесін қалдырамын. Сілтемеден өтіп міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Табамызды майлап, барлық массамызды құямыз. Әдемілік үшін мен бетіне Орео печеньеларын қостым. Сол кезде біздің брауниіміз өте дәмді болып шығады. Пешімізді жаймендеп қыздырып бастаймыз. 180 градуста 40 минут пісіреміз. Мінекей достар, біздің брауниіміз дайын болды, жүп-жұмсақ болып шықты. Лайк басып, менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаймыз. Сонымен қатар каналымда әртүрлі рецепттер бар, қарасаңыздар болады. Ас болсын!